Әлжанана мешітінің бас имамы Ермек Мұқатайдың қоғамдағы дін мәселесінен туындайтын жайттарға қатысты пікірі. Радикалды ағым ұстанушыларының өздерін дін таратушыдай көрсетуі туралы. Бұлардың таратып отырған дін емес. Бұлардың таратып отырған ағым. Жаңағы бұл дін деп айта алмаймыз. Ағымды тарату мақсаттары мемлекетті құлату, жығу, жаңа жерде және өздерінің бір астыртын империалисті бір көзқарастары бар ма депші. Барлық жерде біздің айтқанымыз дұрыс, біздікі жөн, жаңа жерде біздің айтқанымызбен жүріп тұруларын керек деген сияқты бір ұстанымды ұстайды да, біз мықтымыз дейді. Бірақ өздері мықтысыңдар ма деп жаңа жерде неше ғалымдарын, неше мықтыларын тікелей біздің ғалымдар тіке жаңа жерде жекпе-жекке тартысқа, ғылыми тартыстарға шақырған кезде біреу келмейді. Қашат жаңа жерде жолағылар келмейді. Өйткені білет, сөзден жеңілетіндерін білет, ғылымнан жеңілетіндерін білет та жаңа жерде. Сондықтан бұл мақсаттары сол бізді мәңгүрттендіру. Мәңгүрт емес бір халықты мәңгүрттендіргілер келеді. Дінсіз емес бір халықты дінсіз қылғылар келеді та жаңағыдай. Ал ол нәрсе олардың қолдарынан келмейді, бәрібір келмейді жаңа жерде. Біз егер мен айтар едім оларға, егер солар сол жаңа жерде дінді менен халықты, дін менен дәстүрді бөліп жарғысы келетіндер, айтар едім, егер сен хақиқи бір дін жолын ұстаған келетін болса, алдыменен қазақ бол, қазақ болмасаң қазақтың салт дәстүрін біл, жаңа соны үйрен. Қазақтың салт дәстүрін, әдет ғұрпын үйренген адам ғана барып, шынайы түрде дінді амалға айландырады. Алла Тағала мен пайғамбарымыздың сүннетін жаңа жерде іс әрекетке айландырады. Сол арқылы дінді өмір сүрген болады. Бұл халық 5 уақыт намаз оқымай кетсе де 70 жылдың ішінде ше, орамалын тақпай кетсе де, бірақ бұл халық бісмилласын тастаған жоқ. Ішкі дүниесіндегі Алласын тастаған жоқ жаңа жерде. Шынайы жылап отырып, жаңа күндіз басқалай партияның себебімен айтса да, бірақ үйіне келген кезде міндетті түрде құлшылығын жасап жүрген қаншама кісілер де болған. Сондықтан бұл халықты дінсіз, мәңгүрт деп айтатын адамдардың өздері саналарының саяздығынан, таяздығынан жаңа жерде айтып отыр да, ол олай емес.